24 кезет арнасындағы 5 минут уақыт толық мәлімет бағдарламасына арналады. Армысыздар. 2-ші тамыз күні Танкин қақтығысы деген атауға ие болған оқиғаның орын алғанына тура 50 жыл толды. Ал оның нәтижесінде Америка Құрама Штаттары Вьетнамда өз соғысын бастап кеткен болатын. Егер нақтырақ айтар болсақ, Танкин шығанағында тамыз айында 2 оқиға орын алған болатын. 2-ші және 4-ші тамызда. Екеуіне де ақш пен Вьетнамның әскери кемелері қатысқан болатын. Алғашында азаматтық болып 1957 жылы Танкин қақтығысынан кейін басталған соғысқа тек ақш пен солтүстік және оңтүстік Вьетнам ғана емес, сонымен қатар оңтүстік және солтүстік Корея, Австралия, Жаңа Зеландия, Таиланд, Филиппиндер, Тайвань, Қытай, Бельгия, Кеңес одағы және басқа да бірқатар елдер қатысты. Вьетнамдағы соғыс 1975 жылы солтүстік Вьетнамның толықтай жеңісімен аяқталды. Бұл қақтығысты Құрама Штаттар қалай бастағаны туралы толық мәліметте бүгін айтып береміз. Солтүстік және оңтүстік Вьетнам арасындағы қарсыластық ақштың демеуіне ие болған Нго Дин Зиен бастаған оңтүстік Вьетнам үкіметі 54-ші жылғы Женева келісімінде көрсетілген елдің басын біріктіру туралы жалпы ұлттық референдум мен сайлау өткізуден бас тартқандарынан кейін басталды. Нәтижесінде 1960 жылдың 1990 айында оңтүстік Вьетнамды азат ету ұлттық майданы құрылды. Жалпы алғанда, бұл құрамына коммунистерден басқа әртүрлі діни, ұлттық және әлеуметтік топтар кірген коалиция болды. Ақыр соңында 1963 жылы Нго Дин Зиен орнынан түсірілді. Алайда ақш солтүстік Вьетнамға қарсы әскери әрекетті бастауға бағытталған болатын. 1964 жылдың шілдесінде Багбо, яғни Танкин шығанағына ақш әскери теңіз күштері 7-ші флотының әскери кемелері келіп жетті. Оларға солтүстік Вьетнамның жағалауын торуылдау тапсырылған. Дәл осы жерде 2-ші тамыз күні Медекс эсминенсінің қатысуымен алғашқы қақтығыс орын алды. Күннің 2-ші жартысында америкалық әскери кемеге 3 солтүстік вьетнамдық торпедалы қайық жақындады. Осы жақындаудың салдарынан қақтығыс басталды. Болған оқиғаның 2 нұсқасы бар. Біріншісіне сенер болсақ, Медекс эсминенсінің капитаны халықаралық суларда жүріп, солтүстік Вьетнам қайықтары пайда болысымен ескерту ретінде оқ атуды бұйырады. Ал 2-ші нұсқа бойынша торпедалы қайықтар америкалықтарға қарсы пулеметпен оқ атуды бірінші бастаған. Олмен қоймай, торпеда жіберген. Америкалық Тикандерога авианосеціндегі F-8 Crusader палубалы жойғыштары да қатысқан қысқа қақтығыстан кейін солтүстік Вьетнам қайықтары базаға қарай бет алған болатын. Ең қызығы, бұл оқиғаға америкалықтар еш назар аудармады. Тек Медекстің жанына тағы бір эсминец Тернер Джой қосылды. Тамыздың 3-інде кемелер солтүстік Вьетнам жағалауын бақылауды жалғастырады. Бірақ 4-ші тамыз күні тағы бір қақтығыс орын алдымыз. Қараңғы батқаннан кейін америкалық эсминецтердің радары дәл жандарынан белгісіз қайықтарды байқап, америкалықтар оларға оқ жаудырады. Алайда америкалық әуе барлау қызметі өздерінің кемелерінен басқа ештеңе байқамаған. Кейін ақш әскери кемелерінің экипажы да шабуыл туралы ақпаратты жоққа шығарған болатын. Соған қарамастан, осы оқиғаның өзі ақш авиациясына 5-ші тамыз күні солтүстік Вьетнамның аймағында орналасқан бірқатар әскери нысандар мен елді мекендерге шабуыл жасауына жеткілікті себеп болды. Алайда соғыс жарияланған жоқ, бұл бар болғаны ұшқыр жебе деген атауға ие болған реттік операция еді. Содан 2 күн өткен соң ақш конгресі президент Линдон Джонсонның бастамасымен ұсынылған Танкин қарарын қабылдады. Қарар Құрама Штаттардың үкіметіне өздерінің әскери кемелеріне жасалып жатқан шабуылды болдырмау үшін алдын алу шараларын өткізуге уәкілеттілік берді. Оған қоса, бұл құжат оңтүстік шығыс Азия елдерінің бостандығын қорғау үшін қарулы күштерді пайдалануға құқық берді. Бұл қарарға тек 2 сенатор қарсы шықты. Уэйн Морза және Эрнест Грюнинг. 2-ші және 4-ші тамыз күндері орын алған қақтығыстардың күмәнділігі 1970 жылғы Сенат комиссиясының расталды. Нәтижесінде Сенат Танкин қарарының күшін жойды. Алайда ақш ол кездері Вьетнамда толықтай соғыс жүргізіп жатты. Осы әскери әрекеттердің кезінде Құрама Штаттар 58 мыңнан астам адамнан айырылды. Оңтүстік және солтүстік Вьетнамдағы адам шығынына келер болсақ, ол 1 300 000-нан астам болды. Американың соңғы әскери бөлімшелері Вьетнамнан 1973 жылдың сәуірінде кетті. Соған қарамастан, ол жердегі әскери әрекеттер 1975 жылдың 30 сәуіріне дейін жалғасқан болатын. Ол кезде Сайгон қоршауда қалып, оңтүстік Вьетнам әскерилері берулеріне тура келді. Әзірге осы, естеріңізге сала кетейік. Бағдарламамыздың барлық шығарылымдарын ғаламтордағы әйгілі әлеуметтік желілерде орналасқан біздің аккаунттарымыздан тауып, сол жерде талқылай аласыздар. Кездескенше аман сау болыңыздар.